Тараздағы өнертапқыш оқушылар елімізде алғаш рет Брайль жүйесімен жұмыс істейтін перне тақталы принтер ойлап тапты. Құрылғыға «Қазақ Брайль» деген атау берілген. Жанарынан айрылған жандарға арналған арнайы аппарат қазақ тілінде жұмыс істейді. Бүгінде жазғы демалыста жүрген оқушылар құрылғыны жасауға бір жыл уақыт кетті дейді. Олар әлеуметтік маңызы зор жобаның бірнеше артықшылығына тоқталды. Әуелі көз көрмейтіндер бедерлі перне тақтаны басу арқылы Брайль қарпын үйренеді. Одан соң дыбысталған әріпті есте алады. Ал артынша принтер арқылы жазбаны қағазға түсіреді. Айта кетейік, Брайль принтерлері нарықта 4-5 миллион теңге тұрады, ал әулиеталық оқушылар қазақша перне тақтаға бар болғаны 17 мың теңге жұмсаған. Алға қойған ең басты мақсатымыз ол қазақ әліпбиін дамыту, себебі бұндай принтерлар қазір нарықта жоқ десек те болады. Кішкентай балдарға мысалы олардың құлақ есту қабілеттерін дамыту үшін осы дыбыс көмектеседі. Балалардың не істеген жоба бойынша істеген жұмысы арқылы қазақ тілі әріптің бәрі дұрыстандырылып, жаңағы анық естіп отыр. Үлкен рахмет балаларға.